Қазақстандық тележурналист Ирина Советжанқызы мен Швейцарияда тұратын қазақ блогер Айгүл Мырзатай өз аудиторияларына сапалы контент ұсынып жүрген медиа мамандар. Ирина Советжанқызы Қазақстанның танымал тележурналисті. Оның контенті көбінесе жаңалықтар, әлеуметтік және қоғамдық мәселелерге арналған. Ирина өзінің бағдарламаларында нақты деректермен жұмыс істейді, қоғамдық және әлеуметтік мәселелерді терең талдайды. Ол ақпараттық бағдарламалардың жүргізушісі ретінде жоғары деңгейде аналитикалық ойлау мен объективтілікке мән береді. Айгүл Мырзатай Швейцариядағы қазақ отбасының өмірі туралы контент дайындайтын блогер. Оның контенті көбінесе жеке өмірі, шетелде өмір сүру тәжірибесі, қазақ мәдениетін шетелге таныту және әлеуметтік мәселелерге қатысты ойларымен байланысты. Айгүл көбінесе видеоблог форматында жұмыс істейді. Өзінің күнделікті өмірін, отбасылық құндылықтары мен балаларды тәрбиелеу туралы қызықты әрі көңілді видеолар ұсынады. Ирина Советжанқызы мен Айгүл Мырзатайдың контенттері әртүрлі болғанымен, екеуі де өз аудиториясына маңызды әрі сапалы ақпарат ұсынады. Ирина Советжанқызының контенті кәсіби және қоғамдық мәселелерге бағытталған, ал Айгүл Мырзатайдың контенті жеке өмірі мен мәдениетке байланысты. Дегенмен әрқайсысының аудиториясымен байланысы, мақсаты мен жұмыс стилі әртүрлі. Олар өз саласында маңызды рөл атқарып, әртүрлі қажеттіліктерді қанағаттандыратын контент жасап келеді.